Сапалы өнімдер қол жетімді бағамен және тікелей өндірушіден. Беларусь аяқ киімдерінің жәрменкесі Петропавлда ашылды. Ең талапшыл деген тұтынушылар бұл жерде өзіне ұнаған аяқ киімді сатып алады. Әр сатып алушының талабынан шығатын беларусьтік өнімдер ыңғайлы, әрі жылы. Жәрменкеде табиғи теріден жасалған тайғаққа қарсы табаны бар модельдер ұсынылған. Солтүстіктің аязы мен көк тайғағы әбігерге салмау үшін дұрыс аяқ киім таңдау маңызды. Виктор Семизоров жәрменкеге келгеніне еш өкінбейді. Ол бұрын беларусьтік өндірушінің аяқ киімін кимеген. Бүгін оны өз көзімен көрген соң ұзақ ойланбай сатып алуды шешті. По интернету узнал, что ярмарка здесь. Бірінші рет интернеттен осы жәрменке туралы білгем. Беларусь елінен келгенін естіп таң қалдым. Сапасы өте жақсы. Қазір өлшемді анықтап жатырмын. 100% аламын. Жалғыз келген жоқпын. Әйеліммен келіп таңдап жатырмыз. Қол жетімді баға, әрі сапасы да көңілден шығады. Кеңесшілердің айтуынша, жылы әрі ыңғайлы, сапасы жоғары етік қыстың қытымыр аязынан қорғайды. Бұл аяқ киімдер табиғи теріден жасалған. Ортопедиялық ішінде қой терісі қолданылған. Табаны тайғаққа қарсы әрі аязда жарылмайды. Сонымен қатар бағасы да көңіл қуантады. Обувь идет в основном на проблемные ноги. Аяқ киімдер негізінен проблемалы аяқтар үшін арнайы жасалған. Мысалы, сүйегі шығып кеткен, кең балтырлы немесе жайпақ табанды ұнататындар үшін өте ыңғайлы. Жаңа модельдер арасында етіктер, қысқа қонышты аяқ киімдер мен бәтеңкелер бар. Барлық аяқ киімдер өте жеңіл, жұмсақ және ұзақ уақытқа шыдайтын сапалы материалдардан дайындалған. Әйелдерге арналған өлшемдер 36-дан 43-ке дейін, ерлерге арналған өлшемдер 40-тан 49-ға дейін. Бұл аяқ киімдер Минск қаласында өндірілген. Жәрменке 17 қарашаға дейін жұмыс істейді. Ол теннис орталығының ғимаратында өтіп жатыр. Мекенжайы Жамбыл Жабаев көшесі 82А кіреберіс ғимараттың бүйірінен. Жұмыс уақыты 10-нан 7-ге дейін. Жанар Ибраева, Аделия Кушекова, Қуанар Абдрахманов жаңалықтар қызметі.